Саламатсыздар ма, құрметті достар? Қазір мен сіздерге Фаберлик 2.0 приложениесі арқылы командамызға адам тіркеу жолын көрсететін боламын. Алдымен личный кабинетімізге кіреміз. Личный кабинетке кіргеннен кейін мой бизнес дегенге кіреміз. Регистрация в структуру басамыз. Осы жерде сіз өзіңіздің атыңыздан адамды тіркейтін болсаңыз, осы күйінше қалдыра бересіз. Ал егер өзгерткіңіз келсе, мысалы командаңызда бір лидердің атынан тіркегіңіз келсе адамды, қаламның суретін басып, осылай сол лидеріңіздің логинін осы жерге тересіз. Мінеки өзгертіліп шықты. Бірақ мен бұл жерде өзімнің атымнан тіркегім келіп тұр, сол себепті өзімнің логинімді қайтадан жазамын. Әрі қарай жаңадан тіркеліп отырған консультанттың аты, жөні, тегі жазылады. Туған жылын тіркейміз, күнін, айын, қай жылы туылғанын тіркегеннен кейін ер адам ба, әйел адам ба, соны белгілейміз. Мысалы, бұл жерде әйел адам, женский деп басамыз. Қай қаладан? Қазақстан. Мысалы, Шымкент қаласын. Және телефон номерін тіркейміз. Қазақстанда тұрғандықтан +7-ден басталады. Емайлы болса тіптен жақсы, емайлы болса оны міндетті түрде тіркеңіздер. Өйткені барлығы информация, сообщение осындай почтаға бірінші болып келеді. Және де получать смс уведомления, рассылка, осы жерлерге да деп басамыз. Барлығын тексеріп шығамыз, зарегистрировать деп басамыз. Осыдан кейін тіркелген консультанттың телефон номеріне пароль, код подтверждения келетін болады. Сол арқылы личный кабинетке кіріп, верификация документі жасайды. Естеріңізде болсын, верификация документі міндетті түрде жасалу керек. Егер жасалмаса, компания сіздің заказыңызды қабылдамайды. Сол себепті мұқият болыңыздар. Әрі қарай мой бизнес деген жерде сіздерде текущий период, прошедший период, яғни осы қазіргі болып жатқан каталогта қанша балл жинағаныңызды, өткен каталогте қанша балл жинағаныңызды көруге болады. Личный счет деген жерден сіз өзіңізде счетыңызда қанша теңге қалғанын және қандай бонустар бар екенін көре аласыз. Обратная связь деген жерден сіз түсінбеген сұрақтарыңыз болып жатса, компанияға осы жерден хат жолдауыңызға болады. Осымен командамызға жаңадан консультант тіркелді. Барлықтарыңызға сәттілік.